Қайырлы күн баршаңызға. Каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен картошкалы пюреден котлеттер дайындаймыз. Алдымен картошкамызды аршып, суға қайнатып аламыз. Дайын болған картошкаларымызды жақсылап езіп аламыз. Енді оған дәміне қарай тұзымызды, қара бұрышымызды, паприкамызды және біраз қасық майымызды құйып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Паприканы қоспасаңыз да болады. Және жұмыртқамызды, ұнымызды қосып, барлығын араластырып дайындап аламыз. Не осылай дайын болды. Енді ұнға мала отырып, котлеттерімізді дайындап аламыз. Жұқа етіп жасасаңыз да, кішкене қалыңдау етіп жасасаңыз да, өзіңіздің қалауыңызда. Мен осылай дайындап алдым. Енді табамызға майымызды құйып, осылай аз-аздан майымызды құя отырып, барлық котлеттерді пісіріп алатын боламыз. Осылай дайын болды. Өте жылдам және дәмді, таңғы асқа ұсынуға болатын өте дәмді котлеттердің бірі. Екі бетінде ауыстырып, пісіріп, осылай дайындап алатын боламыз. Мінекей, менде осылай шықты. Ас болсын, сіздерге де ұнайды деген сенімдемін. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Каналыма тіркеліп, ұнап жатса лайк, комментарий қалдыра кетіңіздер. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен Сандуғаш Әбдіқұлқызы.